Акшапанын кийинген ак сәлдесин оранган, исламның жолу мен имамдыкка жол алган, өз үйүнө отага элге тутка боло алган оразалы аксакал. Бүгүнкү сапарыбыз берекесин Алладан тилеген канагаты мол аул мен кичкентай болсо да жамагаты көп мешиттен басталды. Жумадагы уагыздың дауысы жаңгырган, азаны айтылган, куттарган кутар саула. Ахыны көбелдің нақылы, ақсақалы көбелдің ақылы көп екен. Осы ауылының имамы ел бірлігін арттырып, қасиетті Құраны мен өсиетті сөздері мен ел арасындағы үлкен дауларды шешіп жүрген ақсақалмен танысудың реті келді. Жұма намазға жұрағатты жинап, жастарға қырағатты үйреткен, үлкенге құрмет, кішіге ізетті үлгеткен қарияны ел сыйлайтынын да көзбен көрдік. Ассалаумағалейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Біз дәл қазір оңтүстік Қазақстан облысы Сайрам ауданы Құтарыс елді мекеніндеміз. Біз бүгін осы ауылдың бас имамы ақсақалы, ел мәселесін шешуші Оспанов оразалы ақсақалмен танысатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Ассалаумағалейкум. Уарахматуллах. Ассалаумағалейкум аташ. Қалдығыңыз. Шүкір құдайды. Жақсы ма, мен сенді құрамын. Біз асларына, телеарнасынан келіп едік. Елге сөзі өтімді, осы ауылды бірлігін нығайтып жүрген ақсақал бар деп өзіңізге келіп тұрмыз ата. Танысайық деп. Онда отырыңдар. Бәрекелді. Отырыңдар. Мына ауылдың өзі Құтарыс деп аталған екен. Бір ерекше есім сияқты ғой. Осы Құтарыс ауылы жайлы қысқа нұсқа айтып өтіңізші. Сайрам ауданы Құтарыс ауылында тұрамыз. Мына мешітіміздің аты Байдыбек ата. Бұл Құтарыс аталу себебі мына Арыс өзеніне Байдыбек ауданынан Құтырған деген өзенге құйылып жатыр. Сол Құтырған құйылған жерінен отырған елді мекен болғандықтан Құтырғанның құт деген мағынасын алып Құтарыс деп аталған ауылымыз. Бұрынғы аты Қызыләскер еді, қазір Құтарыс. Ал енді қазір әкімшілік орталығы болды. Ауылда 500 үйдей үй тұрғын бар. Мынау негізгі істеп жатқан кәсіптері мал шаруашылығымен егіншілікпен айналысады. Қалаға барып кеп істейтіндер де бар. Негізгісі мал шаруашылығымен айналысады. Осы ауылдың ақсақалы деп сіз де айттыңыз. Осы ауылдың аталарымен кәдімгідей жиналып, біраз мәселе талқылайсыздар ма? Енді мына ел болғаннан кейін елдің ішінде әртүрлі жағдайлар болады. Соны мынау әкімшіліктің жанында тәртіптік кеңес деген болады. Сол тәртіптік кеңеске қатысып, біраз мәселелерді сотқа жібермей, солға дейін шешіп тастап, татуластырып, сол жерде неғылғанымыз бар. Яғни дауды өз араларыңызда шешіп тастап. Осы ауылда шешіп, бірін-бірінің қолын алыстырып, ризаластырып жібергенбіз. Жамағаттарыңыз қалай? Аллаға разы болсын, жамағатымыз жақсы. Осы мешіт, жұмаға мешіт толып жатыр. Сол себепті мынау қасымыздан тура осы 12-14 қып ауылдың мектеп бітіретін жастары фундамент құйып қойды. Құда қаласа, Алла разы болсын оларға. Істеген кәсіптерін Алла сала береке берсін. Ал енді келесі жылы сол нені әрекет қыламыз ба деп отырмыз, сол мешіт көтеруге. Жаңа қасынан турасындай салады, өйткені мына немізге сыймай жатыр. Мынау Алла разы болсын мына жастарға, жастарымыз өте көп әзір білім алуға көп келеді, солар. Алла разы болсын оларға. Бағдарламамыз енді берекелі шаңырақ деп аталған. Сіздің шаңырағыңызды халыққа көрсетуге қалай қарайсыз? Онда үйге жүріңіздер, үйде барып көріңіздер. 10 ұрпақ өріп өтіп, 28 немере, 2 шөбере көріп отырған ақсақал шаңырағында да беделі биік, абыройы асқақ отағасы, өнегелі әке. Мал шаруашылығымен айналысып, егін егіп, күнін кешіп отырған отбасы екен. Ауыл тәрбиесін өзіне аманат еткен қарияның шаңырағын көрмекке үлгілі отбасының босағасын аттадық. Алла тағалаға саныз шүкір айтайық, мұны шаңырағыңызға кіргелі бала шағаның өнінен, сәбидің күлкісімен бір әдемі берекесі кіріп тұрған шаңырақ екен ата. Енді осы шаңырақ қалай құрылды, әр отбасының өз тарихы бар ғой, сіздің тарихыңыз қандай? Ал енді біздің әкеміз үш ағайынды болған, сол Пернебай әкемізден
Biz 3 ul, 5 kız. Leskül akpemiz dünyadan öttü. Odan keyingi inimiz Şinali, odan keyingi Kayrat. Al endi bul Allah Taala'ga mıñda bir şükür bolsun. Men tuwa salasman jaqsı adamdardıñ qasında bolğan. Ütkeni ol kezde 53 yılı tuğulğan kezde ağırtpaşılık, kıyınşılık jağday dedi. Sol kezde aulımızda Ahmetulu Tölegün degen molda kisi kelip, mına maldıñ basında kelgen go, süytip, bul balanıñ atıñ kim koydıñ dep, meniñ atımdı o şaşta alıp, oñ kulağıma azan, sol kulağıma tekbir aytıp, sol Tölegün kisi Orazal dep at koyup koyup ketken eken. Odan keyin akemniñ özü de öte şarwa Kunak kisiydi, 85'ine deyin, 85 yaşına deyin malğa özü qaradı, ne kıldı. Odan keyin alasala, mına şulda quruğuna mına Taldıgül degen apaların joluqtırdı. Buğan mıñda bir şükür, 7 ul, 3 kız tuğdu. Ol 3 ul bir kızdı alasalağa berdik, ülkenimiz Bakçan. Kazım Muhtar Oysup istiydi, ikincisi Arstan, kalada imam. Odan keyingi Can Qazı, o da kalada trener istiydi. Odan keyingisi Turar, avulda mal doktor. Al endi kızlardan Marjanımız, o kalada. Onun küyüğü, mına nede istiydi? Eski meşitte, imam, Koşkar Ata meşitinde. Kazır Şıngısbay Qazı meşitinde istiydi. Одан кейінгі Нұрсұлу қызымыз, ода мына Асар микрорайон тұрады, оның күйеуі Құрал. Ол құрылыс несінде істейді. Алла Тағаланың қалауымен мына 90 жылы арабша білім алу мақсатыменен мынау әйелім қалаға кетіп барды. Енді апаларым. Біз бір үйге қыдырып барады екенбіз деп кеттік дедім. Мешітке апарып өткізіп те жіберді. O kezde bir aylığı 45 rubl edi. Soman iki aylığına tölüp, keyin bir aylığını tağı tölüp, meni tastap ketti derdi. Endi Alla Taalanın kalauımen 3 ay okuduk. So burun okup atkan moldalarga jetip, solardın nesinde bilim aldık sol jerde. 90-njı jıl mına Koşkar Ata, o kezde Koşkar Ata meşit edi, kazir Şıngısbay Qazı meşiti. Тек отбасыға емес, бүкіл елге билік ақыл айтудың қаншалықты ауыртпалығы бар, қиыншылығы бар. Ал енді бұл елге ақыл айту, оның ішінде шариғаттан айту, бұл қиынның қиыны. Біз енді ыңғай келіп тұрса, тек тарихтан, сүннеттен аламыз, басқа қалтамыздан ештеңе шығармаймыз. Отбасының тірегі не деп ойлайсыз? Мына үйдің тірегі, үйдің берекелі болуы әйелге тікелей қатысты. Яғни әйел тақуа болмай, діндар болмай, үйдегі тірлік оңбайды. Яғни әйелің адал болса, өтірік айтпаса, ұрлық істемесе, ол әйелден таза тақуа балдар туылады. Мынау Омар деген патша болған кезінде, сол патша ел аралап жүріп, бір үйдің сыртына кеп, терезесінің сыртына кеп демалып отқан кезде, іштегі әңгімені естеді. Іштегі әңгіме анасы қызына бұйрық беріп жатыр. Кешке сауған сүтке бір шелек суды құй деп. Қыз айтады, біздің патшамыз жарлық шығарып еді, ол сатылатын сүтке су қосылмасын деген. Ай, сенің патшаң естіп атыр дейсің ба? Құй жібер дейді. Сонда ана қызы, ол патша естімесе де оның Раббысы естіп тұр ғой деп жауап қатады. Сол сөзді естіген патша орнынан тұрады да дереу үйіне барады, балаларын шақырып алады. Мен бір жерден қыз көріп келдім. Ол қыздан болашақ керемет перзенттер туылғалы тұр. Өте таза. Қайсың аласың дейді, сонда ортаншы баласы мен алам дейді. Содан некесін қиып, 11 ұрпақ таза тақуа қари хафиздер шыққан. Яғни мынау пайғамбарымыз сасының хадисінде де айтылады. Әйелді сұлулығына қарап, байлығына қарап, даңқына қарап, және дініне қарап үйленеді дейді. Егер кімде кім сол әйелдің дініне қарап үйленсе, анау үшеуі өзгереді дейді. Яғни бұл мынау елімізде дәл әзіргі діни ахуал, қоғамдағы ненің бәрі дін түзейді, әйелдер түзелейді. Яғни біз қыздарымызды жақсылап ұстауымыз керек, оларды ашық-шашық көшеге өзің тауып кел деп жібермеуіміз керек.
Яғни қаз баяғы қазақтың салт-дәстүрін жаңартып, ұлымызға құда түсіп әперіп, қызымызды құда түсіп ұзатуғанда ана жағдай дұрыс болады деп ойлаймын. Үйдің табысы ердің міндеті, берекесін сақтау. Берекесін сақтау әйелдің міндеті. Ал енді менің ойымша әрбір қазақстандық азаматтың түпкі фундаменті исламы діні түсінігі таза болса, ол адаспайды, жаңағы адасқан секталарға қосылып кетпейді деген ойдамыз. Яғни бала кезінен дұрыс тәрбие берсе, бала кезінен дұрыс бағыт берілсе, ол бағытынан айнымайды деген ойдамыз. Қай баланың қандай мамандыққа бейім екенін қалай білесіз сіз? Ол мен өзім электрик болғаннан кейін балаларға пласковс беріп, ананы әперіп жіберсін деген кезде, біреуі екі қолын бүйтіп ыңғайланып келсе, біреуі әшейін былай сүйретіп келеді. Содан ол белгілі. Яғни ол мамандыққа ол болмайды, яғни тартпайды. Біреуіне мал шөп сап көр дейміз, біреуіне суғар дейміз, біреуіне жаңағы жоңышқаға су сала сал дейміз, содан өзі белгілі болып шыға келеді. Қимылдарынан өзі қайсысынан тартып кетеді. Сол арқылы деп ойлаймыз. Өзіңіз мешіттен, жамағаттан, елдің тірлігінен бөлек кезде үйде немен айналысасыз? 20 шақты жылқымыз бар қорамызда. Соны мынау қырда крес қозымыз бар, екі гектардай сойырғы жоңышқа бар, мына жердің астында жоңышқа бар, ұстап атқан уақ малымыз бар, байлап атқан қошқарларымыз бар. Соларды айладырамыз. Яғни мынау кәсіп іздеген адам, істеген адам бір арық малды семіртіп, сатып екі мал қылса болады. Яғни атам қазақ айтқан, 10 жылда бір қойды 100 қылуға болады. Мың қылуға болады. Бір жылда 2-еу, 4-еу, 8, 16, 32, 64, 128, 250, 500, мың. Яғни 10 жылда мың жеткізуге болар екен. Бұл қазақтың ең кәсіби есебі. Яғни қимылдаған адам бірдеңе жейді. Сол үшін сол мақсатта балдарға біреу қошқарман айлансады, біреу жылқыман айлансады. Біздікі тек шаруашылық, соман соны айландырамыз. Бәрекелді, берекелеріңіз арта берсін. Әмин, әмин. Салихалы ұрпақтар шыға берсін. Құдай қаласа, Құдай қаласа. Апа, ердің иманының жартысы әйел дейді. Атамыз сыртқы елдің тірлігімен айналысып жатқанда осы шаңырақтың берекесін ұстап тұру, бірлігін нығайту әйелдің қолында ғой енді. Қанша келініңіз бар? Келіндерге қандай тәрбие бересіз? Бізді жаратқан Алла Тағала, Алланың құлы Мұхаммед пайғамбарымыздың үмбетіміз. Ақиқатында шындық, сөз Алланың сөзі, ол Құран Кәрім. Аллаға шүкір, тәубе деймін, сансыз шүкірлер Аллаға айтам. Мені өсіріп баққан екі әке шешем болған, екеуі де мені шындыққа, тура сөйлеуге, қонақты күтіп алуға тәрбиелеп, осылай дәрежеге жеткізген. Кейін өзі қыз жат жұрттық дейді ғой. Келін болып түскеннен кейін бияқта қайнатам, қайненем болды. Қайнатам өте керемет адам еді, қайненем де жақсы адам. Қайнатам өте көп қиыншылық көрген, маған бар сыр жырын айтатын. Көп деген дұғалар маған жаңағыдай патасын беріп, дұғасын беріп, енді ас түсіме түсіп отырды. Жатқан жер жәннатта болсын екеуінің де. Менің әке-шешелеріме рахмет, мені шындыққа, турашылыққа, тура сөйлеуге үйреткеніне, адал болуға. Содан мен келген жеріме адал болуды, маған нәсіп етсін деп өзім кеп, осы атам осынша қиыншылық көрген екен, осы қайындарым барлығы оқысын, қайын сіңілерім де ел қатарына қосылсын деген сондай менде ниеттер болды. Енді бір Алла білет қандай қызмет қылғанымды, ата-енем білет. Аллаға шүкір, бұндай дәрежеге жетемін деп мен ойлаған емеспін. Ойыма да келген емес. Өйткені енді атам 80-ге кеп қалған, 75-інде мені көрген екен де бірінші келін. Сол жылаған, жылап атам жылады. Ойпырмай, шыныма мен жеттім осындай дәрежеге деп. Енді ол кісілерде жаңағы бұндай үй болмаған үлкен. Алланың құдіретімен, сол кісілердің дұғаларының қасиетіменен осы біздің перзенттерді осындай дәрежеге жеткізіп, Алла Тағала берекесін беріп, мына осындай үйде отырғанымызға Аллаға сансыз шүкірлер айтам.
түнде тұрып та кейбір кезде бала шаға ауырса да жылап тұрып Алладан сұраған күндерім болды. Ал енді қажылыққа барғанда сабыр, сабыр деген сөзді естігенде, а, барлық нәрсеге сабырмен қарау керек екен ау деген менде ұғым пайда болды. Соңғыдан жақсылық бар жерде жаманшылық бар, бәріне сабырмен қарасақ деймін. Аллаға шүкір, 10 құрсақ көтердім, бірақ Алланың бұйырған 4 ұл 2 қызы бар. Екеуі тұрмыста, үйлі боранды, 4 ұл Алла Тағаланың құдіретімен 4 ұл 4 келініміз бар. Келін барлығы намаз оқиды. Мен келіндерге балашаған бәрін айтам, тура сөйлеңдер, өтірік айтпаңдар. Үйге қандай адам келсе де, бар ниетіңмен қарсы ал. Түк таппаса, қатқаннан тұрса, қатқаннанды алдына қой. Құдай Алла Тағала көріп тұр ғой сенде, не бар екен. А бар болса, өзің жемесең де, дастарханды жайып, беруге әрекеттен деп. Аллаға шүкір келіндердің барлығы соған үйренген. Кесе бірінші бітсем, бар дереу азғантай шай қой, шайнекті толтырмай қой деген осындай тәрбиелер бергім келеді. Оны мен бүкіл өзіме емес, осы ауылыма, туған туысқан бауырларым бәріне де осындай келіндер барғанда тез шай қойып, күліп ойнап, бізді шығарып салып, біздің әйелдің бақыты сол ғой деп ойлаймын мен өз басым. Бір ашумен қатты сөйлеп қойсам, барып бетінен сүйіп кешірім сұрайын. Үлкен адам ғана мен үлкен, менікі бәрі дұрыс деу дұрыс емес деп ойлайды. Себебі кішкен ол кішілердің де жағдайын біліп, үлкен де кішілердің алдында кішірейуге болады. Ол уже шаңырақ шайқалмасын деген мақсатпен. Осы заңдылық түгел ұсталса, шаңырақ тыныш болады ғой? Тыныш болады, тыныштық. Бәрекелді. Рахмет апа, Алла разы болсын. Сіздерге де рахмет. Көкеміз құда ғой, құда. Құдеке деп сөйлейік енді. Қыз бердіңіз ба, қыз алдыңыз ба, бұл әулетпен қай жағынан жақтысыз? Бұл әулетке мен үлкен қызымды бердім. Ол кісінің үлкен баласы менің күйеу балам, Бақытжан деген. Бұл шаңырақпен өзі адамдар бір-бірімен жолдас, дос болған кезде өзінің мінезіне сәйкес адамдармен өзінің жағы сөзіне бір-біріне жағы тұратын адамдар менен дос болады. Біз әуел бастан солдан, 74-ші жылдан бастап бұл шаңырақпенен дос болып, бажа болып жүретін біз. Негізі бұқсының да әйелі, менің де әйелім бір рудың қыздары. Содан екеуміз бажа болып жүрдік, бұқсы құрылыста істеді, бұқсы мектепте, мен де мектепте істедім. Соныменен біздің үйдегі құдағиыңыз, осы құдағиыменен екеуі апалы сіңілі болып жүріп, соныменен керек екі шаңырақ сол 74-ші жылы ауыстан бері қарай, тамыз айынан бері қарай сол араласып келе жатырмыз. Балаларымыз бір бала бақшада, екеуі тәрбиеленді, екеуі бір сыныпта оқыды, екеуі де үздік оқушылар болды. Сонымен не керек, мектеп бітіргеннен кейін сол үлкен баласы Алматыға оқуға түсті, біздің қызымыз осы жерге Шымкенттегі педагогикалық институтқа түсті. Сөйтіп әйтеуір екеуі сол бала бақшадан басталған не сол ақыр аяғында сол құда болып шықтық. Ешқандай қарсылық білдірген жоқпыз, өйткені біз бұл шаңырақты жақсы білеміз. Өте үлгілі, ел жұртқа сыйлы, жаңадан өсіп келе жатқан жас семья тұғымыз. Соныменен ешқандай өкінбейміз. Осы шаңырақтан менің қызым, күйеу балам, үш ұл, екі қыз тәрбиелеп отыр. Бұлардың несіменен бірге қызымыздан екі шөбере көрдік. Құдайдың мұнысына шүкір, Аллаға разымыз. Үлгілі шаңырақ, берекелі шаңырақ. Шынында да айтсақ, дастархандар өнемі осында кең жайылып, келген меймандарды жылы шыраймен қарсы алып, күліп қарсы алып, күліп шығарып салады. Қазақтан сөз бар. Үйге мейман келетін болса, ол мейманнан ол адам он несібемен келеді дегенде, сол он несібенің біреуін жеп кетеді дегенде, 9 несібені сол үйге қалдырып кетеді. Сол себептен бұл шаңыраққа келген меймандар, сол келген меймандарға бұл шаңырақ қуана қарсы алып, қуанып шығарып салып отырады, ризашылығыменен. Сол үшін осы шаңырақпен құдай болғаныма мен разымын. Құдай қаласа, бәріңізде осындай үлгілі, берекелі шаңырақпенен құдай жекжат балаларыңды қалаймын. Алла разы болсын. Біз разымыз.
Құданы Құдай қосады дейді ғой. Иә. Тура екеуіңізді ақсақалдар кеңесіне бар дейді. Сізді осы ауылдың төбе биі деп атайды дейді. Енді елдің мәселелерін қалай шешесіздер? Кез келген ауылдың ішінде не қажет? Мысалға каналдан су ағызу керек па? Оны асфальт салу керек па? Ол туралы мысалға деп атырмыз да. Жол салу керек па? Енді қандай өзекті мәселе бар? Қай жерге жарық жүргізу керек, қай жерге су шығару керек, қай жерден жаңағы таза су бағдарламасы бар, балапан бағдарламасы бар, үлкен жүз мектеп бағдарламасы бар, солардың барлығына атсалысып, солардың басқасында жүреміз. Яғни елде не мәселе туса да ақсақалдарға жүгінеді ғой, иә? Ішінде біздер жүреміз. Ал енді сонда елдің ішіндегі тәртіпке де, мысалы тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бағынған құл болмайды деп Бауыржан момышұлы атамыздың, ағамыздың айтқан енді өте орынды, соны біз тоқып ұстаймыз. Бірлік бар жерде тірлік болады дейді. Сөйтіп елдің бірлігін, ауыз бірлігін ұйымдастырып, сол бір жерден бір ауыз сөзге көнетін болып, сол арқылы елде бірлікке шақырдық, сол арқылы осы елдегі барлық тірліктерді жайлап-жайлап атқарып жатқан жайымыз бар. Шынайлы аға, Оразалы атамыздың әулеттегі орны қандай? Мынау ай көрмесең ағайын жат дейді ғой. Қаншалықты араласасыздар? Иә, ағам осы ауылда, ауылда емес, тек ауданда да беделді. Бұл кісіні танымайтын адам жоқ. Біреудің ақсақ пәленшенің інісісің ба дейді. Пәленше деген ағасысың ба дейді. Осысының балаларын айтады. Әрине, бұл ағайынның арасында ең үлкеніміз Оразалы. Ағам, ағайының арасында да жаңағыдай ақыл сұрап келетіндер болады. Мынаны қалай істеймін дейтін болады, сен мынаны былай істейсің, сен былай істейсің деп соны бәрі тыңдайды. Өйткені ағайын емес, бүкіл ауыл тыңдап тұрғаннан кейін ағайындар да соған бойынсынады. Бұл ағамның, мен айтып кетейін, мен кішкентайдан бірге өстік қой енді. Ағам басқа ешкім менің қасымда олай өскен жоқ. Сол кішкентайынан кітапқа құмар болды. Сандық толы кітап, неғақ толы кітап, кітап оқығаннан кейін ол памятьте мықты болады екен. Соңында қазір кейбір кезде әңгіме айтып отырады, қайбір жылдағы, өткен жылдағын, числосына дейін, аттарына дейін айтып отырады. Ағамның семьясы жаңалдегідей барлығын ұйымдастырып, жеңгем екеуі ұйымдастырып, жаңа жеңгем айтып өтті ғой. Мен жаңағыдай жолдасым осындай халықтың ада не болған, халықтың кісі адам болғаннан кейін мен үйдегі бар тіршілік деп отырады деп. Үйінде де осы көріп отырғандай бәрі орнында тұр. Әрдеңке орнына қойған сияқты. Әрине ол кісі ол жеңгемнің арқасы. Балалары өзімен өзі бәрі өз тірлігін өзі алып жүрген тағы елге де белгілі адамдар. Біріміз бар. Ғалым ода, институтта сабақ береді. Жаңалдегі одан кішіміз бар, ода институтта сабақ береді. Жаңалдегі арыстанымыз ауданға емес, облысқа белгілі адамдар. Мен соларға тек қана ырзалығымды білдіремін. Отбасының берекесі сөзі елге өтімді ақсақал, елі мен ұрпағына адал ана, халыққа қызметі адал ұл мен қыз. Бұл шаңырақтан алған тәлім, көрген жағдайымыз осы болды. Көпке үлгі, көргенге мақтаныш етер жанұяларымыз көп болғай. Міне, бүгінгі бағдарламамыз Оспановтар әулеті жайлы болды. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар. Отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай.